Ассаламу алейкум, қадырлы Қазспорт телеарнасының көрермендері. Көкпардан Қазақстан Республикасының кезекті ерсектер арасындағы ол чемпионат екен естеріңізге саламыз. Бүгін Ақтөбе облысы мен Түркістан облысы арасындағы ойынды тамашалаймыз. Әрине, бір жақты ойын болатыны түсініп шығар. Қазірден бастап көрермендерге құлаққа сөйте тұрайық. Өйткені Түркістан облысы мен Ақтөбе облысының бүгінгі таңдағы көкпардағы әлеуетін салыстыру мүлдем келмейтін дүние. Осы де бүгін енді жалпы бұл чемпионат сенсацияларға толып отыр, сондықтан да көреміз, Қызылорда облысы Маңғыстау жеңіп кетті өткен ойында деген секілді. Осы эпизодта бәсекелерді өздеріңізбен бірге тамашалаймыз. Бүгін Ақтөбе облысы мен Түркістан облысының құрамдарын таныстырайық. Оған дейін ортадағы төрешілерді атап өткен жөн санап отырмыз. Бүгін ортадағы төреші Шығыс Қазақстан облысынан келген Ерлан Юсупов. Ал қапталдағы оның көмекшілері Зиябек Жеткеров, Арман Тұрашев және Амандық Қарабаевтар. Міне осы төрешілер бүгін Түркістан облысы мен Ақтөбе облысы арасындағы ойынға төрелік етеді. Сонымен екі команданың құрамы, бірінші Ақтөбе облысының құрамы сіздердің назарларыңызда. Нұрлан Додай бірінші нөмірде, ары қарай Қанат Тұрсынбаев, Сұлтанбек Байсейітов, Қанат Мырзабек, Алтай Сүйубаев, Бердіғали Жәкішев, Борис Карашинов, Нұрберген Кенжеболатов, Сағадат Құлыкенов, Қайрат Рамазан, Нұрлан Кейсенбаев, Елдос Өркен. Команданың жетекшісі Бақтияр Төлеев, бапкері Абат Аймағамбетов. Түркістан облысының құрамы міне сіздердің назарларыңызда. Бақтыбай Шырынқұлов бірінші нөмірде, команда капитаны, ұлттық құраманың капитаны. Екінші нөмірде Дәулет Айтан, әрі қарай тізім бойынша Әділет Мамыт, Нұркен Омаров, Абылайхан Нышанбеков, Нұржігіт Мырзабаев, Асланбек Сайдулла, Темірхан Айтбаев, Әбуғали Әбжаппаров, Мейірбек Болысбек, Жорабек Ақпаев және Бәйдібек Сабыров. Команданың жетекшісі Ғани Ахметбаев, ал бапкері Бақтыбай Шырынқұлов. Сонымен Бақтыбай Шырынқұлов әрі бапкер, әрі команданың капитаны, ойыншысы ретінде келіп отыр. Кез келген спорт түрінде ойыншы бапкерлерді көп екенін жақсы білеміз. Олардың бірі Бақтыбай Шырынқұлов. Ал енді Түркістан облысы бұл чемпионатта өте жақсы дайындалып келген. Ең алғаш 2017 жылы жерде, яғни шеңберге осылай сызылып көкпардың ережесі ауысқан сәтте финалдық сында қателеспесем 9-1 дейтін есепті көрсетіп Алматыда болған чемпионат ол кезде. Сол чемпионатта Түркістан облысы Әулиеатаны финалда жеңіп сөйтіп Қазақстан Республикасының чемпионы атанған болатын. Әулиеатаны 9-1 Қазақстан Республикасының чемпиондары дейтін атаққа қалдырып қойды. 2018 жылында дәл осындай жағдай орын алды. Елордада ол кездегі Астана қаласында, қазіргі Нұрсұлтанда өткен Қазақстан чемпионаты финалда 4-3 есебімен бір ғана салым айырмашылығымен Түркістан облысы тағы да жеңісін жұлып әкеткен, сөйтіп кезекті рет Қазақстан Республикасының чемпионы болған. Дегенмен де әлі 9-4 жете қойған жоқ Түркістан облысы. Екі ортада кезінде Астана қаласы бір рет чемпион болған, өздерің жақсы білесіздер. Өскеменде болған чемпионатта тұлпар тұлпар командасы ол кезде Астана тұғын. Алла биылғы бәсекеде расымен де көреміз екі команданың қайсысы мықты екенін. Өйткені Әулиеата мен Түркістан облысының текетіресі әрқашанда сіздерімізге қызық. Түркістан облысының балуандары бірден серген жерден көтеріп алып шыққан, алайда ақтөбеліктер жұлып кеткенін байқап отырмыз. 2018-де жыл аяғында Түркістан облысының өзінде Шымкент қаласында болған жарыста Жамбыл облысының балуандары Әулиеата осы Түркістан облысын жеңді. Сөйтіп осы жер көкпарда мәреде болатын көкпарда, ережесі алмасқан көкпарда бірінші рет басымдық танытқан болатын. Оған дейін Түркістан облысы тұғырдан түспей келе жатыр еді. Ал қазандықтың ең соңғы чемпионатында 2016 жылы Талдықорғанда өткен бәсекеде Түркістан облысы тіпті сенсацияға ұласып Маңғыстаудан жеңіліп қалды. Кейін Маңғыстау Атыраудан жеңіліп қалды. Әйтеуір финалда Атырау мен біз Жамбыл облысының ойынын көргеніміз есімізде. Ал Түркістан облысы одан кейін қайтадан еш жерде өте мықты команда екенін айтпаса да түсінікті. Әбуғали Әбжаппаров бұрынғы Әулиеатаның ойыншысы, кейін Маңғыстауда өнер көрсетті. Қазір енді Түркістан облысының өзінің тарихи отанына қайтып келіп отыр. Өйткені бұл түлкібастың палуаны, атақта Жұлысқан Тайырбек екеуі бір ауылдан көрші тұрады. Міне қазір Әбуғали Әбжаппаров есеп ашуға жақын және салым, құрметті осылайша Әбуғали Әбжаппаров есепті ашты. Әбуғали Әбжаппаровтың есімі лазермен
2016 жылғы көшпенділер ойынынан кейін көп таныла бастады. Манас Ниязовтың дәл осы біздің балуанды қалай қаққанын естеріңізде шығар. Бойка дейтін арғымақ болатын қырғыз балуанның астында. Әбуғали Әбжаппаров лазермен ешкінге есе жібермей тұрған сәтте келіп қағып ауруханада бірақ шығарған еді. Бірақ одан кейін Әбуғали біраз есін жиды, емделді. Сол емделуіне көп септік тигізген Ғани Ахметбаев ағамыз біраз себепкер болды. Осылай қайтадан көкпарға келуіне. Сөйтіп міне қазір Түркістан облысының намысын қорғап жүрген жайы бар қатындағы. Иә, Бақтыбай Шырынқұл сияқты жекпе-жек өнерінде жеке дара топ бастаған көкпаршылар өте аз. Бақтыбай Шырынқұловтың енді қанша дегенмен жасы келді. Қазір жаттықтырушылықты, бапкерлікті өзінің жанына серік етіп жүрген жандардың бірі. Десек те әлі күнге дейін тың, бірақ оның орнын алмастыратын адам керек. Сол үшін Әбуғали Әбжаппаров енді қазір. Міне қазір Түркістан облысының 12-ші нөмірдегі балуаны Бәйдібек Сабыров жас балуандардың бірі. Тараздың топырағын төбеге көтеріп мәреге серкен әкеп тастаған, дегенмен де тура белінен мәре сызығының жиегіне тиіп жатқанын көрдіңіздер. Сөйтті де Ерлан Исупов ортадағы төреші бұл көкпарды, яғни бұл салымды жоққа санады. Өйткені ережеге сәйкес солай, енді ортадағы шеңберге тасталады. Жалпы командалық сайыс болады. Бірдей 8 ойыншы серкеге таласып көрмек. Ал бүгінгі матчты сіздермен бірге көретін комментаторлар Қайырхан Мәулен және менің әріптесім Дидар Қадыров. Здравствуйте, уважаемые зрители. Добро пожаловать вновь. Приглашаем вас к просмотру чемпионата Казахстана по кокпару и противостояние между командами Актюбинской области и Туркестанской. У нас происходит на наших глазах. Понятно, что команда Туркестанской области это один из фаворитов первенства Казахстана наравне, наверное, и с командой из Жамбылской области. Но вот сегодня, по крайней мере, к данной минуте удается актюбинцам оказывать серьезное сопротивление в центре. Оказывается, в самом... Цель проста. Необходимо забросить тушу в серке, так называемую серке, опять же, забросить в круг. Ну и вот что удается сделать в очередной раз команде Туркестанской области, 11 номеру, Журабеку Ахбаеву. И таким образом 2-0 еще становится в пользу команды Туркестанской области. В темной форме выступают они с желтыми нашивочками. Ну а что касается команды Актюбинской области, то форма бирюзового цвета с национальными орнаментами. И, в общем-то, отличить очень и очень просто. Теперь уже с центра начинают команды. Клубы пыли. И очень сложно разобраться, где там оказывается туша. Но, правда, еще и получается, свалился с лошади один из полуанов, один из всадников. Участник сборной Туркестанской области держится за... С не очень ясно. Атлет Мамот свалился с лошади, держится за локоть. Ошибаюсь, но вот в этом эпизоде просто... Так, когда тянулся за... А, тут еще и лошадь, да, успела пройтись по нему. Но это мужской вид спорта. Иногда даже жестокий. Очень и очень много травм происходит вот в таких эпизодах. Ну, а для этого, по-моему, мы желаем скорейшего, ну, не выздоровления, а восстановления, да? Потому что, наверное, нужно теперь время для того, чтобы перевести дух. Есть кому появиться на замену в случае необходимости вместо него. Но теперь борьба. По 4 спортсмена в каждой команде на площадке находится, на поле. Вот, несмотря на то, что сложно очень дается здесь, опять же, разобраться, где же лежит серьги. То есть туша. Сейчас завладевает, видимо, и команда Туркестанской области. Легко прорывается вперед Бактыбай Шырынқұлов. И, собственно, приносит очередной балл. Нет, все-таки на границе и самый ответственный момент. Сергей, и, опять же, с краю врывался в зону. Первый номер. Бахтабай Шырынқұлов. И счет остается прежний. Но ни одной атаки в исполнении команды Актюбинской области мы пока не видели. Это, наверное, может расстраивать тренера команды Абата Аймагамбетова. Но, опять же, класс соперников сказывается. Уже говорил об этом мой коллега. Потому что есть те, кто выступал и в составе других команд. Сейчас я более... Абдижапаров, скажем так, некоторые приобретения или усиление состава все же имеются у команды Туркестанской области. Хочется отбросить Серке. Один
абсолютно в этой ситуации. Игрок Туркестанской области, 10 номер, Мирбек Волспек. Он так выталкивает и опять же пытается остановить, выдавить за пределы площадки Актюбинцев и своих соперников. Тогда все будет начинаться сначала. То есть в центре будет разыгрываться, будет возникнуть спорная ситуация. И вновь продолжается борьба у нас. Остается Сергей у команды Туркестанской области. Цель в другой стороне. Но здесь необходимо зафиксировать, отловить и сохранить. Сергей пытается 10 номер Мирбек Булспек, видимо, передать Сергею кому-то из партнеров по команде. Вырывается сам теперь уже вперед. Ну и спокойно уложит, конечно, и тушу в цель. 3-0. Пока в одни ворота, ну или в один круг. Все проходит он. Да, наиболее, наверное, правильно будет выразиться именно так в этой ситуации. Беспрепятственно Булспек прорвался к цели. И уже увеличил преимущество своей команды. Пределом площадки оказываются возвращает ее Журабек Акбаев Сергей в центральный круг. Вот один в один ситуация такая вот возникает у нас. Передавали Жакиш и Мирбек Булспек. Ведут борьбу в этом эпизоде. Опять же, как только кто-то из участников или их лошадь, например, заступит за пределы круга, все остальные могут вступать в борьбу. Прорыв очередной в исполнении Байдбека Сабурова. Удается Актюбинцам наконец-таки чуть отбиться. Предпринимает очередную попытку. 12-й номер. И в самый центр укладывает Сергей Байдбек Сабуров. По одному баллу свой актив записывает каждый. Разные игроки, опять же, в составе Туркестанской области. Но Байдбек Сабуров очередной отличившийся в составе команды с юга Казахстана. Такое еще противостояние регионов. Да, у нас небольшое получается. Понятно, что на западе есть неплохая команда Атрауской области, но что касается уже Актюбинцев, то пока они проигрывают. Проигрывают очень серьезно. 0-4. Ханайт Баев вместе с Сергеем отправляется в центр. Такие приятные пейзажи возникают у нас. Наблюдаем мы с вами, но опять же на открытом воздухе проходят игры. Здесь уже каждый желающий может понаблюдать, смотреть за борьбой лучших коллективов страны. Пукокпаров самоотверженно действует. Здесь игрок сборной Актюбинской области в центре. Так удобно рассмотреть этот номер. 9 номер Абували Абдижапаров убегает в отрыв, а борется с ним Нурлан Бисимбаев. 11 номер команды Актюбинской области ухватился за Сергея. После вот так всекаются буквально в ряды. И все же саунд, да? Очко. Еще одно в пользу команды Туркестанской области. 5-0. Вместе. Конечно же, понятно здесь, что очень серьезный перевес. Причем успокаиваться спортсмены в темной форме не собираются. Не собираются снижать обороты. И потому им очень легко удается раз за разом увеличивать цифры на табло. Причем исключительно в свою пользу. 3-й номер атлет Мамат. Мы увидели, кстати, да,
никакого следа от повреждения не осталось. Так вот на границу уложил, а пусть даже кто-то из соперников подтолкнул Сергей и в конце концов оказывается тушим цели. 0-6-0. Атлет Мамонт, автор очередного результативного действия в составе номинальных гостей. Очень и очень уверенно идут к своей цели. Разгромной победе, даже не просто победе, потому что цель здесь немного иная. Вот. Начинается борьба за Серке. Надеюсь, что обойдется без падений, но Айбек Сабров, если ошибаюсь, именно 12 номер, да, оказывается, с тушей. Но там партнеры помогают в этих ситуациях для того, чтобы где-то уводят соперников, например, чтобы снизить давление на ведущего игрока, на владеющего Серке игрока. Вот здесь тоже пытается так вот скрыть, отдать передачу. В конце концов, второй номер ставит Айтан. Впервые оказывается в центре нашего внимания. Только сейчас пытаются бросить на перерез уже Акдюбинцы, но не удастся этого сделать. Никто не помешает Айтану, только лишь он сам, если допустит ошибку, но этого не происходит. Забрасывает он цель, которая попадает в цель, и уже седьмой балл набирает. Түркістан облысы мен Ақтөбе облысы құрама көкпір командаларының арасындағы бәсеке өздеріңіз көріп отырғанда 7-0 есебімен түркістандықтардың пайдасында. Түркістан облысы бүгінгі көкпірдің отаны, ол жасырын емес. Бұл өңірде бір жайғана оқу жаттығу жиындардың өзіне жалпы командаға іріктеу болады. Осы іріктеудің жайғана хабарламасының өзіне кем дегенде 100-200-ге дейін балуандар жиналады. Міне сондай өмір. Солардың ішінен шыққан жігіттер командадағы бөлек, жаппайдағы жігіттер бөлек өнер көрсетеді бұл өңірде. Сондықтан да көкпірдің дамы қатты өте тамаша. Дегенде ақтөбеліктер жауап беруге жақын. Міне салым салды Ақтөбе облысының балуандарына. Түркістан облысының балуандары бір салым бергендей үлгештіріп тұр. Елдос Өркен 12-ші нөмірдегі балуаны. Аса бір қатты қыспаққа ала қойған жоқ Түркістан облысының балуандары. Тек 6-шы нөмірдегі Нұржігіт Мырзабаев қана аз кем қарсылық көрсеткен. Онда да аттың тізгін тартып барып тура сол мәренің үстіне жақындаған кезде ғана жібере салғанын байқап отырмыз. Кішің бірде жатқан Серкеге талас. Әзірге Серке жерден көтеріле қойған жоқ. Міне Түркістан облысының балуандары Серкен жерден көтерген. Бұл 8-ші нөмірдегі Темірхан Айтбаев. Темірхан Айтбаевтың бүгінде өнері өте керемет. Жасына қарамастан 1982 жыл туған азамат. Қатайып қалса да жас балаша әлі күнге шейін еңкейе алатын жігіттердің бірі Мейірбек Болысбек. Жас балуандардың бірі Түркістан облысының сапындағы Серкені жерден көтерді. Ақжалмен қазір мәреге жақында бара жатқан сәтті көріп отырмыз. Тиіп қалды, тиіп қалды дейтін сол Мейірбек Болысбектің өзінің дауысына ұқсап тұр. Серкен әдемі тастаған, тізгін тарттырып кішкене артқа тартып барып тастаған кезде бәлкім басқаша жайты орналар бек. Алайда боларыс болды, бояуы сіңді. Қайтадан шабуылды әрі қарай жалғастыруға болмайды. Серке мәресіздігінің жиегіне тиіп жатқан сәтте. Сондықтан енді Түркістан облысынан мынандай есеп көрсеткішті өкінетін дәнеңі жоқ. Бір салымда қаса бір қатты маңызды емес бұл жерде. Әділет Мамонт жастар арасындағы Азия чемпионы. Алматыда өткен Азия чемпионатында Қазақстан құрамасын көшін бастаған жігіттердің бірі Құрманбек Тұрғанбекпен бірге. Әділет Мамонт осылайша есеп еселеді. Өте сондай сауатты балуан, сауатты шабандоз бұл жігіт. Расымен де ойнаған кезде өнері, иіріп ортаны бермеуі,
шырайын алдырып қарсыластарды алдап соғып көтетін қасиеті атты қалай ойната білуі дізгінмен жұмыс істеуі баршасы баршасы қойылып қойған өте керемет шабандоздардың бірі қам бірегейі Ақтөбе облысымен Түркістан облысы арасында алғашқы тайм аяқталды есеп 1-8 өздеріңіз көріп отырсыздар баршасы Түркістан облысының пайдасына аз кем бірінші таймдағы ең қызықты сәттерді салып болған сәттерді көріп алайық одан кейін екінші таймда қайтадан өздеріңізді қоршамыз облысы мен Ақтөбе облысы командалар арасындағы Қазақстан чемпионатының көкпардан ересектер арасындағы чемпионатының алғашқы ойындарының бірі бұл топтық кезең әлі де болса бұл чемпионаттың шымылдығын түрген ойындар десе қателеспейміз міне осы бәсекеден кейін жалпы аттар да жергілікті жерге үйренісе бастайды Ақтөбе облысының балуандары ә дегеннен салым салуға шықты 5-3 нөмірдегі Абылайхан Шамбек қазір жолына тосқауыл бола білген қарсыластың. 5-3 серкемне мәресізінің жегіне тиіп қалып жатты. Содан соңда түрешінің сықырғы естілгенін көрдік. Енді ортада жалпы командалық тартыс. Не Ақтөбе облысының балуандары серкен жерден көтеруге ешқандай мүмкіндік ала қойған жоқ. Есесіне 13 нөмірдегі Мейірбек Болысбек қазір серкені ақжалдың қанжығасына байлағандай еді тақымға басқан сәті бұл шабандоздың да соңғы кездері өте керемет өнер көрсетіп жүрген білесіздер дегенмен ұлттық құраманың сапына ілінді ме ілінбеді ме әзірге белгісіз қараша айында әлем чемпионаты өтеді көкпардан Өзбекстанда міне сол сындарда бұл балуан бара ма жоқ па әзірге белгісіз дегенмен де өз командасының пайдасына міне 9-ші салымды салып отыр Мейірбек Болысбек бүгінгі ойынның өзінде 200 салым салып тастады жалғыз өзі қысқасы Ақтөбенің көкпаршыларына қарсы Түркістан облысының толық құрамы өнер көрсетуде оған негізгі себеп әрине бірінші атты үйрету өздерін бейімдеу көкпарға әлі жауапты сындар көп алда Маңғыстау бар Нарын бар Алматы облысы бар даңқты әулета бар міне осындай көкпаршылармен осындай командалармен жақсы өнер көрсету үшін енді өздеріне қарағанда деңгейлер төмендеу ол жасырын нәрсе емес оған Ақтөбе облысының шабандоздары функционерлері ренжи қоймас біраз бой үйретіп алу керек енді Түркістан облысы осы көкпардағы бірден бір үздік ұжымдардың бірі қам бірегейі чемпиондықтан үмітті спорттың түрінде фаворит деп жатады ғой мұны сондай фавориттер Түркістан облысы Нұрлан Бейсенбаев пен Әбуғали Әбжаппаров Әбуғали намыс көппен тұр намыс көбіміз қазір жекпе жектен Қазақстандағы нөмір бірінші ат оны мойындау керек лазерден кейін лазер арғы дүниеге аттанып кеткеннен кейін соның орнын басқан осы намыс көп десек болады бірақ бұл Түркістан облысының мүддесі үшін шабат қазір Қарағандыдан шыққан Нұрлан намыс дейтін атбегі дайындаған сол әлем чемпионатында көрсеткен өнерінен кейін Қазақстан чемпионатында көрсеткен өнерінен кейін Түркістан облысы Дания Ахметбаев ағамыздың бастамасымен осы атты өздеріне алды одан бөлек тағы да қорғаушылы бір-екі аттарды командаға қосқан осы намыс көпті бір қорадан шыққан бүгінде енді Түркістан облысының намысын қорғап жүр болса қараңыздаршы қапталмен итеріп әкеліп қанат тұрсынбаевты Әбуғали Әбжаппар талай тығырыққа тірек қойды нәтижесінде
бір ортадағы жекпе-жектен үргірсет жатқаны. Мен қараңыздар қазір. Қапталып, дерп алып келетті, намыс көп. Әкеп тастай салады. Шертін қараңыздар. Әрбір болшығы өте бөлек-көлек көп. Әуесіп кетеді осындай. Тұлпарларды көрген кезде. Ақтөбе облысында тілге тиек етіп, ауыз толтырып айтатындай ат жоқ қазір бүгінде. Мысалы, Түркістан облысының найзасын, намыс көгін, құмсарысын айтып жатамыз ғой. Сол секілді бұл өмірде ондай ат жоқ қазір. Міне қазір ақтөбеліктердің әдемі шабуылы, міне тағы бір салып, өз командасының пайдасына екінші салып алып келген Нұрлан Бейсенбаев. Жекпе-жектің қас шебері Ақтөбе облысы бойынша, бүкіл еліміз бойынша деп айта алмаймыз. Еліміздегі жекпе-жектің қас шеберлері ол әрине Бақтай Шүрқұлов, ол әрине Әбуғали Әбжаппаров, ол әрине Маңғыстаудағы Руслан Дүйсенбай, Жамбыл облысында Құлажан Тоғайбаев, Құрманбек Тұрғанбек, міне осындай жігіттерді айталамыз, бірақ енді Нұрлан Бейсенбайды бұл жігіттердің қатарына жатқызу әзірге ертерек. Онда екі есеп, дейді ақтөбеліктер енді біраз салыммен жауап қайтарады деп ойлайсың ба? Не знаю уж, удастся ли им еще приблизиться к соперникам, но то, что, опять же, результат исключительно в пользу Туркестанской области, разрыв будет серьезный, думаю, здесь уже все понятно. Но чуть сбавили обороты, чуть, наверное, потеряли концентрацию, и вот удается ахтубицам сократить разрыв, но, правда, совсем немного. Теперь уже вновь на ту же дистанцию примерно, а уходят туркестанцы. Теперь уже 2-11, и это Дед Мамонт, причем никто за ним здесь не преследовал третьего номера в этом эпизоде. Ясно, что ахтубинцы теперь рвутся исключительно в атаку. Про оборону забывают, и конечно же у этого есть серьезные последствия, которые и отражены, наверное. Отражены какое-то отражение, опять же, в цифрах на табло. Седьмой номер. Асламбек Сайдулла. Его попытка аккуратно укладывает Серке в круг. Седьмой номер. Асламбек Сайдулла под счастливым он выступает, под счастливой семеркой. И вот также счастливо завершает для него и этот эпизод. 2-12. 10 очков. Вот, наверное, только в этом заключается вся интрига нашей сегодняшней встречи. Удастся ли команде Туркестанской области завершить игру с таким же преимуществом в счете. Вот и все. Наверное, все. Так вот, небольшие хитрости из Кокпара. Саму границу уложили Серке. Можно, наверное, тут еще продолжить борьбу, где-то потянуть время. Представьте себе, топчут здесь скакуны копытами, и при этом тебе необходимо лезть вот в эту гущу. Еще высока вероятность того, что получит болезненный удар, либо уж какое-то повреждение. Как было, кстати, с атлетом Мамонтовым в начале игры. И здесь спорный разыгрался в центре, но опять же уже и убегает вновь вперед. Кстати говоря, Сабек Сайдулла, который крайне, по-моему, мотивирован. Никто его не то чтобы встретить не смог, а никто за ним не поспел. Был рядом защитник сборной Ахтубинской области, защищающийся игрок, но только лишь в роли статиста он оказался, следовал за ним, и посмотрите здесь, насколько он уже, наверное, играл аккуратно и даже немного беспечно себя повел в этом эпизоде. 2-13. Такой вот счет проигрывают ахтубинцы. Очень серьезно. Жорбек Акбаев разворачивается, укладывает Серке поудобнее, ухватывается за тушу. И все, теперь его, видимо, никто не остановит. Партнеры помогают. И посмотрите, ну тут даже не просто аккуратно, кажется, что в этом круге можно обрисовать еще один небольшой, специально для команды Туркестанской области, чтобы можно было продолжать играть, наверное, уже по другим правилам, усложнить их. Потому что команда Ганиахметбаева, Бахтубаева, Ширинкулова, конечно же, сейчас очень-очень
уверенно действует. Сам Бахтбай Шаркулов также выступает в составе этой команды. Вот первым номером. Ну вот, на краю оказался. У круга. Картинки тоже вступают в борьбу. Бахтбай. Ну а вместе с тем уже приходится боковым судьям фиксировать, что игра, оказывается, переходит за пределы установленной площадки. В центр отправляются Луаны, всадники и Ерлан Юсупов. Судья, главный судья, опять же, этой встречи. Ну, вот, отходит Асланбек Сайдулла, дает, ну, не то чтобы преимущество, а инициативу сопернику. Нужно опуститься, ну и сразу же здесь уже Сайдулла, посмотрите, как грамотно действует он. Здесь необходимо еще не только хорошая физическая подготовка, конечно, сайт, понятно. Здесь еще и не главный критерий, это, конечно же, взаимодействие с лошадью. И вот Сайдулла борется с соперником, затягивается серьезная борьба. Нужно, чтобы кто-то вместе с Серке вывалился за пределы круга, вышел за пределы круга. И тогда все остальные вступают в борьбу, как я и говорил. Вот сейчас такой, собственно, эпизод. Первый номер. Вот, собственно, Бахтбай Шаркулов. Вот, собственно, и он очень ответственно разрабатывает тактику. Были у нас и документальные фильмы по поводу, опять же, развития Кумбара. Один из них называется «Тода». И вот, собственно, там рассказывается о том, какие тактические нюансы имеются. И причем игра-то очень сложная в этом плане. Усложняется она благодаря тому, что здесь нужно еще и контролировать лошадь. Ну, то, о чем я упоминал ранее, но это крайне тяжело. Здесь такая синергия должна наблюдаться. И в этом отношении, конечно же, к примеру, в других видах спорта, подобных взаимодействия животного и человека. Ну, пар — это, конечно же, друзья, один из ярчайших представителей. Там манный маневр получился. Серке-то осталось. И вот в центре еще продолжается борьба. 14-2 в пользу Туркестанской области. Актюбинцам не то чтобы сложно, уже невозможно зацепиться за какой-то иной результат, но нужно бы, наверное, попытаться сократить разрыв и наработать нужные опыты или какие-то нужные действия для последующих игр. Да, почему бы это уже не воспринимать как тренировку? Собственно, только это и остается. 14-2. Ну и вот очередной заход Бахтбая Шаркулова в исполнении первого номера команды Туркестанской области. Один, второй, третий пытаются зацепиться за Серке, но на вновь границе останавливается туша. И уже очередная, чем далеко не первая атака в исполнении первого номера в сборной Туркестанской области завершается неудачей. Разыгрывает. Ке пятый номер. Маня Блейхан. Шанбеков. Теперь уже так вот разворачивает лошадь в сторону цели, поэтому может и определить направление атаки. Чем, наверное, и занимается сейчас его партнер по команде, указывая ту зону, через которую нужно врываться. Блейхан Шанбеков. Очень серьезную скорость набирает. Пятый номер.
Здесь уже партнеры должны помочь, потому что на этом участке сразу трое игроков Минской области. Легко разворачиваются, уходят. И вот теперь готовятся к броску. Держит под ногой. Шамбеков. Очень сложная атака. Затяжная. Ничего не остается, кроме как нам за пределы площадки выходить. Но, правда, вот так цепляются. Еще. Близки они к тому, чтобы вырвать, наверное, и сетки у оппонента. Но не сдается Шамбеков. Сонымен Абылайхан Шамбековтың тақымындағы серкені қазір Асланбек Сайдулла басып алды. Асланбек Сайдулла өзінің көк айғырымен қазір қараңыздар қалай жүйткіп араларынан осып бара жатқан сәт және есеп 15-2. Міне әдемі салым. Керемет жабан тоз. Ойлы көк баршы Асланбек Сайдулла. Тізгінді тартып барып әкелді де серкенің сирағын қарсыласқа ұстатпастан тура мәренің қақ ортасына тастап кетті. Міне шеберлік деген осы, тәжірибе осыдан басталады. Асланбек Сайдулланың Абылайхан Нышанбектердің жаппай өкпірларда қалай өнер көрсетіп жүргенін көріп жүрміз. Түркістан облысында еліміздің қай өңірінде болса да, енді бұл жігіттердің білектілігінде, жүректілігінде сөз жоқ. Сондықтан да бүгінгі Түркістан облысының жалпы қазақ көкпарының маңдайына тығған шабандоздар десек артық айтпаймыз. Темірхан Айтбаев қапияда көкпар жұлып кетті. Серген тақымға басты қазір. Не қарсыласқа ешқандай мүмкіндік бермей. Шаба жөнелген бердік. Атының тізгінін қызыл желге тізгіндеп берді де өзі Сергеге көңіл аударып міне мәреге жетті. Және жай ғана тақымдардың арасынан тастап кете салды. Осылайша 16-да 2-ге жеткізіп отыр. Ақтөбе облысына мүлде мүмкіндік берген жоқ түркістандықтар. Иә, екі салым салды. Соны қанағат тұтып енді елдеріне қайтайын деп тұр. Темірхан Айтбаев жеке дара шығып кетті. Қалай келу керек екенін жақсы біледі. Осылайша екі командаға берілген 40 минут мәресіне жетті. Ақтөбе мен Түркістан облысы арасындағы ойын 16-да 2 есеппен аяқталды. Түркістан облысының жігіттері шынымен де ерледі. Өте керемет өнер көрсетті. Ойынның тактикасын, жүйесін қалай қойғанын байқадыңыздар. Есінше лайықты жеңіске жетіп отыр. Енді ақтөбеліктерге де осындай командалармен біраз тәжірибеден кейін өздерінің ойын әдістерін толтырып жақсы дайындықпен келу керек екенін көрсеткен. Иә, Дидар Қадыр және Қайырхан Мәулен бүгінгі ойынды тамашалаған комментаторлар өздеріңізбен қоштасады келесі ойынға дейін. Ендеше амандықта, саулықта, қауышқанша дейміз.